Біздің мектебімізге келген уақытында 6 жасқа келген балалар мен қыздар менің әлі көз алдымда. Көздері жәудіреп, мектеп табалдырығын аттап, міне 11 жыл бітіп, енді таудай болып, тардай болып келіп, таудай болып біздің мектебімізден ұшып отыр. Бұл да болса біздің қуанышымыз. Осы мектебіміздегі 55 мұғалімнің берген білімі, тәрбиесі далаға кетпей, әп-әдемі болып, халықтың, елдің баласы болып, қазағымыздың жаңағы мақтанышы болып, барлық жерде жақсы деген атаққа ие болып, жаны сұлу, тәні сұлу, ізетті қазақтың жігіттері мен қыздары болып, келешекте семьясы болып, арғарай жалғастырсын деген үміттемін, және мен соны тілеймін. Қымбатты ата-аналар, осы жарқыраған ұлдарыңыз бен қыздарыңыздың тек қана жақсылығын, бақытын, олардың қуанышын көре беріңіздер. Міне көп айта беретін болсақ, біздің мұғалімдер 45 минут, 90 минут сөйлеуге жалықпаймыз. Тек қана сіздерге жақсылық тілейміз, тек қана өмірдегі жақсылықты, әлемде тыныштық болсын, аңсаған армандарына жетсін, оқуға түссін, ел азаматы болып, еліне қызмет етсін деймін. Міне осы бүгінгі бітірген, 11 жыл оқып бітірген еңбегінің қазір сол нәтижесін біз тапсырамыз. Сондықтан да фамилиясыменен тез-тез жаңағы айтып неған уақытысында оқушылар өте мұқият және тәртіпті болып келіп қабылдап алсын. Ал енді сіздерге мен айтатыным, кейбір ата-аналар бар, өте тамаша, жақсы қоғамға мектептің барлық жұмыстарына белсене араласып, жан тәніменен өздерінің сол оқыған мектебін, алтын ұясын ұмытпай, қамқорлықпен қарап жүрген ата-ананың балалары да келешекте дәл сондай болады деп мен сенемін. Ал енді қазір біз соларға аттестат тапсыруға рұқсат етіңіздер. Құтты болсын мерекелеріңіз. Маған бересіз ау? Мақұлбеков Ғани. Сапанов Шыңғыс айта беріңіз. Сапанов Шыңғыс. Сен бере бер. Жандабаев. Құрмантай. Ата талғандар жігіттер, кәні жылдамдатып келіңдер, кәні бітіргендеріңді. Нәлібай Ержан. Ақынова Жолдыз. Изембаева Аягөз. Мен оқып берейін. Сіздер тұрсаңыз. Жоғарғы қарап кетер. Шетінен. Кім еді ол фамилиясы? Изембаева. Аягөз. Шындаңдар. Берден Марат. Бола қойыңдар. Тез. Бектасов Жандос. Бектасым Жандос, атақты салуамыз біздің еңбек орта мектебіміз. Баймахан, Байбасхан. Амдеева. Асылбекова Роза. Амдеева. Асылбекова Роза. Бұл Орынбек апайымыздың ең бірінші қызы екен, ай? Апасынікі ме? Ой, кіме, ұялшақпа. Бана кей. Мұхимов Бекмахан. Роза Нұрғыз. Роза. Асылбек Қанат. Мұхамбетова Айгерім.
Ешебекова Марина. Булан Балмас. Ешебекова Марина, мына. Булан Алмас. Абдрахманова Нургүл. Абдуманов Бағдат. Аманбаев Жандос. Бағдат. Рашидович ең кенже қане мынау? Ең кенжесі апайдың. Акабаева Замира. Ахметова Галя. Дүкенбаев Бексұлтан. Музыка тоқтамаңыздар. Жандарбекова. Дүкенбаев көп. Ахметова Құрбанай. Дадаева Хурсанай. Жылдамдатыңыздар. Мына қой. Жылдамдат. Сізді көп келегет. Қалдыбекова Эльмира. Жолдасбекова Ақерке. Дадаева Дилбар. Абдулаева Ақбаров. Рахимова Набира. Абдулаева. Құлшенова Жансұлу. Рахимова. Жолдасова Гүлжан. Дадаева Земго. Мухаммед Муаммар. Сабырхулова Рая. Берден Тосан. Бенасил Бералы. Садбекова Алия. Шекер Бекжан. Абен Вайман. Өмірова Айнұр. Аманбаева Гүлмира. Құдайбекова Дана. Тобақабылова Дана. Тобақабылова Айжан. Ата талғандар келе беріңіздер жылдамдар. Тобақабылова Дана Айжан.
Şu Sapar'dın kızına verin yok. Al, qimmatli ata-onalar, minekey o'zimizning missiyamizni o'rindadik. Endi minekey balalarınız azamat bo'ldi. Azamat ben azamatchalar bo'ldi. Qutlu bo'lsin attestattaring. Bizning tileklerimiz. So'ning yaxshiligin ko'ringlar aynalayın. Barliq vaqtda yaxshilik bo'lsin, alamga tinchlik bo'lsin. Har bir uyga baq davlat, bereke birlik, және mehrimdilik o'rnasin. Mana sizlarga tilagimiz sol. Rahmet Jengskilafaydı hürmetine. Duha şafalak bir. Konsancan maestro. Ha. Qaqda turasizda?
Немерede. Hop, mına ajel 90'a öpüyle olur. Nemere şirkin ornu böyle koy hazına. Mına oraman tom olmay jawla teydi ajel. Mına ağa sizge mına orşaсын bilmeydirim ben, қазақшасы tirrik berip turmuz sizge. Rahmet toyda kalsın. Mına jeng skilafamına oraman tom olmaydı, jol boladı dep. Mına jolumuzdan su koyakta berip atkan prizimizden. Tuş! Ve 32 mektep bitirişleri de жатыр ғой. Бұл жастарға менің тілегім дендері сау болсын, жортқанда жолы болсын, елдің азаматы болсын. Біздің тілегіміз сол. Ал енді құрметті көпшілік, мынау біз осы Еңгіліс мектебінде 10 баламыз осындай 500 өткізді. Әлі жалғасы бар. Ал енді мынау біз бүгін осыған жиынға балдар 11-ді бітірмеген бұрынғы кісілер осындай тойдың талайын өткізген. Ал енді бүгін бірінші балдарын 11-ді бітіріп өткен азаматтар да бар. Ол азаматтар осында мектепті өзі бітірген, және баласы 11 жыл бітіріп бүгін бірінші қуанышына кіріп өткен кісілер де бар, келіндер де бар. Міне сол кісілер қуанышына қосылсын. Міне бүгінгі балдары Құда қаласа 11-ді бітіріп жолдама алып жатыр. Сол балдардың тілегіне жетсін. Ал енді құрметті көпшілік, мынау енді айта берсек әңгіме көп. Менен бәріңізге әр уақыт осындай кейінгі бәріңізге осындай Құда қаласа балдарыңыз 11-ді бітіріп осындай үлкен жол неге аттандыра беріңіздер. Ал енді мынау бүгінгі күн деген бұл басқаша. Бұл балдардың өте бақыты бар балдар деп айтуға болады. Әгер осы балдар осы ұмытып кетсе, онда білмедім. Енді мұндай біздерде оқып бітіргенбіз, бізден де кейінгілер бітірген, дәл өстіп бітіріп осындай үлкен кісілерге біз табақ беремағанбыз. Міне жастар Құда қаласа міне есі кіріп 11-ді бітіріп ағаларына, ұстаздарына, мынау өзінің әкелеріне міне үлкен дастархан жайып отыр. Бұл дастархан Құда қаласа міне осы жастардың дастархан деп есептеуге болады. Ал шырақтарым, жорқында жолдарың болсын. Әр уақыт елдің азаматы болыңдар. Біз саған тілектеспіз. Той ғой, олар кеткен еңбегің мәртебе ғой. Айналайын балам десе болғаны баққысыңның басына кеп қонған деп. Мынау шәкірттеріңізден, ол қыздарыңыздан сізге мына супер приз көке. Бұны садаға жуасын. Тіке бар, садаға жуасын. Үлкендердің жасына жете берейік деп, тек қана біздер қарт әжелер мен қарт апалардан, қарт аталардан бастап отырмыз. Яғни жаңағы оның әке-шешесі жас еді ғой, біз тұрғанда оған сөз қайда деп қалмаңыздар, той өтпесіз болмайды. Мына жерде жазылған қағаз бойынша келіп отыр енді. Сіздердің алдарыңызда мен тойхананың несі бойынша мен кешірім сұрап отырмын ғой. Осы жерде Әмзеева Гүлбахила, бұл немере жаңалдағы осы жерде үлкен әжем келіп отыр. Одан кейін жаңалдағы Дада әулеттерінен нерден Дадаева Дилбарды қыз шақырып отырмыз. Сафан Шыңғыс, Асылбек Қанат. Кәні орта келіңіздер. Құрметті аты аталған оқушы, одан кейін ол кісінің ата-анасы. Әмзеева Гүлбахила, Дадаева Дилбар, Сафан Шыңғыс, Асылбек Қанат. Шапалақ ит туш ойна қойыңыздар. Ата-ана бірге өріп келе беріңіздер бәрі көңіл. Егерде осы әулеттерге мен жақынмын, табынмын дейтіндерің болатын болса, осы қатарға қосыла беріңіздер. Оған ешқандай не жоқ. Мейлі, сөз бергенің рахмет шырағым. Мынау тардай қып беріп ек сендердің қолдарың алыс жасарынан. Құда қаласа таудай қылып өзімізге беріп өсіңдер балдарымызда. Міне сен қолымызға тапсырып. Жаңа Сәдуа Қасағай айтып кетті ғой. Сіздер жаңағы 9 ай көтерсеңіздер, біздер 11 ай көтердік деп. Рахмет ұстаздарға.
осы балдарды осынша дәрежеге жеткізіп, осы балдарды аман есен қолымызға таудай табыстырғанына. Құдай қаласа осы балдар бақытты болып, аңсаған армандарына жете берсін. Не ойларында болса, соған аңсаған арманға жетсін. Рахмет, ысқырттан сәл бері тұрыңыздар. Арттарыңызда дәу ысқырт бар. Құрметті ата-аналар мен ұстаздар және 32-ші түлектер. Міне бүгін 32-ші түлектер ұшқалы отыр. Құдай қанаттарың табылмасын. Алдағы оқу орындарына түсе беріңдер. Іске сәт бар. Құрметті ата-аналар, құрметті ұстаздар, 32 түлек балдар бітіріп отыр екен, сол құрметінде жиналған енді тасырған. Тасырғанға үлкен осы 30-ға келгендеріңізді қош келіпсіздер. Жеңіс күні бастаған мектеп коллективіне үлкен рахмет. Осындай балдарымызды білім беріп, орта білімді қылып шығарған үшін. Балдарымыз енді оқуға түсіп кетсін, жақсы азамат болсын, осы ата-аналардың қызығына бөлім жүре берсін. Рахмет. Құрметті ерке бала, бұл жаңағы енеміздің қалтаты еді. Білімін ары қарай жалғастырып, өмірден өз орнын таба беруіне тілектеспін. Және мына 32-ші бітірушілер, сендерді де бүгінгі қолдарың алған аттестаттарыңмен құттықтаймын. Жаңағы аға ұстазымыз Садуақас аға айтқандай, өмірден өз орындарыңды тауып, әрқайсың маман иесі болуларыңа тілектеспін. Жалғастыра беріңіздер. Қақан десем бар. Қақан десем тез ұстайды ғой. Саламатсыздар ма ата-аналар? Ұстаздар Садуақас ағай, Жеңіскүл апай, рахмет сіздерге. Көбінше Садуақасқа рахмет. Мен келіншек болып түскенімде сол сабақ берген маған. Мен құрдасым болады енді. Ағай қыздарымызға болса, маған құрдас. Көп рахмет екеулеріңізге де. Мынау балдар, қыздар 11-ші класс бітіргендерің үшін рахмет айналайындар. Бақытты болыңдар. Не арманымызда армандарыңа жете беріңдер. Рахмет сөз бергеніңіз. Мынау жиылып отқан көпшілік, тойларын құтты болсын, ұстаздар, ағайлар, Жеңіскүл құтты болсын айналайын. Мынау жаңағы бәр осы көптің айтқанына қосыламыз, тілеулеспіз. Мына балдарымыз, аттестат ағандарын құтты болсын. Құда қаласа алда не тілесеңдер, Құдай тілектеріңді бере берсін. Жаңа үлкен-үлкен кісілер айтып кетті ғой, Құдай солардың жолдарын берсін. Әйтеуір кішкентайынан өсірді, өндірді, осындай қолын аузына жеткізетін жағдайға келді. Құдай өн бұяғын қыдырлар қолдап, жаңағы армандарына жете берсінді. Сол тілеулесім айналайын. Ой, апам барда бізге ұқсат жоқ деді. Рахмет сіздерге. Осы жерде құрмет ұстаздар, құрмет ата-аналар, осы жерде мына Асылбек Қанат деген жігітіміздің ол үйдің ең кішкентай. Осы үйде бір келін бар, аты Айгүл деген. Бұл әнді өлтіреді енді айтқанда, бізден жасырып тұр. Бірақ жаңа ұзын құлақтан естіп қалдық, сол келінді бір ортаға шақырып алып, ерден бір жақсы бір ән тыңдасақ. Кән жақындаша. Қалғандарыңызға рахмет, бұл кісілерге бір туыс ойнап жүрсін. Кеп тұрыңыздар. Ал дейміз, жиылып отқан себебіміз ұстаздарға, мұғалімдерге, Жеңіскүл апайға, Қуан ағайға, Бақыт ағайға, барлықтарыңызға рахмет айтамыз. Осындай білім беріп.
Onlar mikrofonga jabışsa, bu da jabışsa, öte korsa süredi. Berdim korsa? Oruqsat. Al bastay bertiram oyundan. Benim jaxsılım koydum abi. Biyma? Biyma? Biy. Hürmetli olmuşlar, kanıya sakasını biliverilmemize arsa. Yüzün beni karadım, solayda solay karadım, aklımdan arsa. Allah senin bile bile bak Thank you.
Ата-аналар жылдамдатып келе беріңіздер. Осы жерде жанындағы Бердент Марат, Абенова Айман, Асылбекова Роза, Жолдасова Гүлжан, Жандарбекова Гүлжанай, Абдуманов Бағдат. Бір топ ататарылған құрметті ата-аналар, келіңіздер. Жақынырақ ұстаңыз. Құрметті ұстаздар, 11 жыл пісірген балдарыңыз осы нені бітірді. Сіздерге жақсы табыстарыңызға жете беріңіздер. Осыған тілектеспіз. Осы оқып пісірген балдарым, осы жақсы оқып бітіріп, енді жақсы оқуға түсіп, жақсы адамдардың қатарына қосылыңыздар. Осыған тілектеспіз. Жақсы орындарды тауып, осы атадан айтқанын қылыңдар. Өзіңше лағып кеттіңдер. Осыған тілектеспіз. Мені мына балдарға тәрбие берген мұғалімдар. Жақынырақ ұстаңыз. Мына білім бергендеріңе, тәрбие бергендеріңе рахмет, мұғалім қауым. Рахмет, балдар, бақытты болыңдар. Аттестаттарың құтты болсын. Келешекте абыройлы азамат болыңдар. Құрметті ұстаздар, мінекей жаңа Сәдуақас ағай айтып кетті. Мына 11 жыл оқыттық деп. Мына 11 жыл сол неғылған уақытта бұлар қалағана сезді, мінекей темір қанат қылып аспан қошырып, ата-ананың қолына тапсырып отырсыздар. Ендігі демеуші ата-ана осы балдардың жақсы болуын тілейді. Шықып, балдар енді азамат болып қалаған оқуына барсын. Енді Сұлтанмахмұт Торайғыровтың бір үзіндісі бар еді. Мен жігіт 15-20 арасында бұл жаста бересім көп, аласымда, алдымда толған мақсат, толған таңдау, алайын анаусың ба, мұнаусың ба деген. Сол сияқты осындай неге арналса керек ол. Сондай мақсаттарына осы екінші түлектер жете берсін деймін. Шықып бақытты болсын, дендері сау болсын деймін. Құрметті еңбек мектебінің кәдіктер, мұғалімдер кәдіктеріне көптен көп өз семінің атына рахмет. Дендері осы балдардың дендері сау болсын. Көпе сәл бер тұрсаш. Жетке ойлаған, аңсаған мақсаттарына жете берсін. Дендері сау болсын, Құда қаласа. Сәл бер тұрыңыздар, арқаларында үлкен аруақ бар. Құрметті ағайлар, апайлар, рахмет. Сіздер айналайын. Көпшіліктің тілегіне болыңдар. Тілектерлі жастары, біріншіден мынау сендерді оқытқан мұғалімдарыңа, жаңа Сәдуақас ағайға, апайға, басқа заочнелер өзімнің жолдастарыма бәрі рахмет айтамын. Біздер де сендерде жас оқушы болғанымыз, бәріміз онда ең жан біздей болыңыздар. Талғат Түріктің балдары, қыздары, құлағызда неге жақсы құрметке аттанып отырмын екен. Сол аттанған рахмет сіздерге, мынау мұғалімдарға рахмет сіздерге. Осы уақытқа дейін еңбек қылдыңыздар, 11 жыл қызмет қылдыңыздар. Сол рахмет соларға. Дені сау болсын. Ал енді осы сіздерге де рахмет. Ал енді жақсылық бола берсін. Аттанған қадамдарын құтты болсын. Мынау құрметті ағайлар, апайлар, мынау
біздің балдарымызды осындай дәрежеге жеткізіп осыншалықты қызмет қылғандарыңызға рахмет сіздерге. Дендеріңіз сау болсын, аңсаған армандарыңызды жетіп жүре беріңіздер. Дендеріңіз сау болсын. Осы тұрған барлықтарыңыздың дендеріңіз сау болсын. Мынау балдарымыз, қыздарымыз міне оқу бітіріп отыр екен, аңсаған арманына жетіп, оқуға түсіп, сол мынау алған аттестаттарының жемісін көре берсін. Жемісті болсын, жемісі дәмді болсын. Барлықтарыңыздың дендеріңіз сау болсын енді. Өзім қой енді. Аса қадірлі құрметті ұстаздар, аса қадірлі бүгін ата-аналар, сосын оқу бітіретін 32-ші түлектер, сіздерді бүгін бір шынайы, бір үлкен, бір мәртебе, бір рахат күндеріңізбен құттықтап қойсам деймін. Мынау Бағдат мен балам, құда қаласа мынау Суғоров 32 өз командир болып келгенде салмақ 36 болған екен, біздің Бағдаттық 38 қазір, құда қаласа бәрі жақсы болады. Аманшылық тілеймін, отбасыларыңызға, дендеріңіз сау болсын. Мынау действительно қуанып толғанда сөйлемей қалдым. Ділдәбектің кесірі бәрі. Микрофон түбін жұлып алып. Барлықтарыңызға зор денсаулық тілеймін. Аспандарыңыз ашық болсын, дендеріңіз сау, отандарыңыз аман болсын. Өмірде не тілесек тілектеріңіз қабыл бола берсін деймін. Мына келін сөйлейді, ар жағынан кете береді мәлімет. Құрметті ұстаздар мен ата-аналар, міне бүгінгі сіздердің барлықтарыңыздың мерекелеріңіз құтты болсын. 32-ші түлектер мына жаңадан ұшқалы отырсыңдар ғой. Біріншіден мен сендердің ата-аналарыңа, сосын мына 11 жыл білім берген, білім нәрімен сусындырған ұстаздарға денсаулықтарыңыз мықты болсын демекпін. Әрбір творчестволық табыс тілеймін, және мына жанұяңыздарда бақыт, шат күлкі тілеймін. Одан кейін мына сапарларың сәтті болсын, даңғыл жол, тілегім сол, барлығыңа бақытты болыңдар. Мынау құрметті ата-аналар, мынау жаңалдегі Бейбаш апайдың тұңғышы мынау. Жаңалдегі біздер әулетімізде, жаңалдегі екінші ағамыз, жаңалдегі мұндай тойын жиынды бізге беріп қойғаннан кейін біз ата-ана ретінде мынау Бағдат баламызға бақ тілейміз. Бұл біз бекар қоймағымыз ғой бұл кісіге Бағдат деп. Бұл енді анамыздың баққан баласы еді. Енді Құда қаласа біз өз семьямыз, өз болығы өсеміз ғой. Мен де 32-ші размер кәсіби шебермен мұғалім болғам айналайын. Сапар бақ тілейміз рахмет. Бой мен де осы жауап болмай жүрсін. Рахмет. Құрметті еңбек мектебінің ұжымдары, сіздерге менің қазір 4-ші балам бітіріп отыр. Сіздерге көп-көп рахмет. Және 32-ші түлектер, айналайын дендерің сау болсын, сапарларың сәтті болсын, әр уақытта жолдарың ашық болсын. Және біздің ата-аналар атынан осылардың ыстығына күйіп, суығына тоңып жүрген 3 сынып жетекшілеріне сыйлығымыз бар, азын-аулақ соны тапсыруға рұқсат етіңіздер. Жолдан мына Орынкүл апай, Бейбайша, Қуан. Бірінші Орынкүл, Қуан, иә. Нерде супер жаңалдегі. Қуан, жылама, Қуан. Келесі тағылырға бас береміз, қорқуас. Bir yerге қоймаңдар, ұрлап кетеді ол. Алып кетіңіздер енді, қой. Енді құрметті қонақтар, мынау жаңалдегі класс жетекшінің жолы өте ауыр. Жаңалдегі бұны біздер екінші ата-ана деп жатамыз ғой. Жаңалдегі мектепке ана мынау тірлік керек болып болатын болса, бірінші класс жетекші ата-анамен сөйлеседі дейміз. Яғни осы 3 кісіге мыңда бір рахметімді мен өзім жеке айтамын. Жаңалдегі мына Орынкүл апай мені мектепті енді бітірейін деп отқан кезде, осы бетке келін болып түскен кезде мына шашым төбесіне 5-6 жер ағарып кеткен. Бір күн ана физикадан ешқандай бір есептерді білмейміз ғой.
Мен Өзбекстанда оқығам деп, мелді алып келеді да, оқ деп лақтырып жібереді. Тарс ете қалатын. Сөйтіп жүріп ағарып, кешірерсіздер, мен оқты сызық деп айтам дейтін. Мына менің апайым, бұл апайда қардайды қазір. Бірақ рахмет ілтифатына жаң кемпірдің қызы ғой деп тіл қатпады. Мың жаса. Міне Оргүл апай мен осы класс жетекшілердің құрметіне ду қылса қолақ реңдері қарасаңыздар. Жоламаш. Құрметті 32-ші түлектер, құрметті ата-аналар, құрметті ұстаздарымыз. Міне бүгін біз кәдімгі жылдағыдай өзіміздің түлектерімізді мектеп қабырғасынан ұшырғалы отырмыз. Біріншіден, осындай ұлдарыңыз, қыздарыңыз, перзенттеріңіз үшін дастархан жайып, осы балдарыңыздың көңіліне қарап, мектеп бітіру кешін өте үлкен, есте қаларлықтай қылып өткізіп жатқан түлектеріміз мына ата-аналарыңның арқасы. Мына ата-аналарыңа рахмет айтыңдар. Рахмет ата-аналар сіздерге. Осы сіздердің перзенттеріңізді осындай дәрежеге жеткізіп, қолына 11 жыл оқып, 11 жылғы еңбегін, бүгінгі күні еңбектің нәтижесін, білім аттестатын қолына алып отыр. Бұндай аттестатты алғанның өзі мына біздің аяулы ұстаздарымыздың арқасы. Осы кісілердің еңбегінің жемісі. Не дейміз? Мынау түлектеріміз біздің еліміздің тірегі, болашағымыз, ұрпағымыз, егемендік алып, туымызды жоғары көтеретін жастарымыз. Барлық жерде биылғы жылы 2000 жылы жаңа ғасырда мектеп бітіргелі отыр. Бірінші рет, сондықтан бар уақытта жолдастарының алдында өмірде алда болсын осындай, мына перзенттеріңіз. Не деймін, аңсаған армандарына жетсін. Осы ұлдарыңыз бен қыздарыңыздың еңбектерін жемісін сіздер көріңіздер. Сіздерге қызмет етсін, сол үшін тілегіміз шексіз. Ал мен бірінші марта бітіргелі отыр, менің оқушыларым, менің балаларым есімде болады. Сәл тоғып тұрмыз енді. Менен алдын сөйлеген ата-аналарға, апайларға қосыламын. Алдарыңда тек бүгін ұшқалы отқан қанаттарын тек қатая берсін. Ойлы қырлы жолдарды жеңе біліңдер. Барлықтарыңа бүгін аттестат алып отырсыңдар, дипломға жете беріңдер. Тойларың өстіп тойға ұласа берсін. Ата-аналар аман болып, дастархан жайып, орталарында жүре берсін. Барлығына денсаулық тілеймін. Жолдарың ақ болсын. Мынау құрметті ата-аналар, құрметті ұстаздар. Бүгін бәріміз жиналып, бүгінгі тамаша кеште бәріміз жиналып, дастархан басында сіз біздесіп отқанымыз. Сіздердің ұлдарыңыз, қыздарыңыз, біздің түлектеріміз, 11 жылдық мектебімізді бітіріп, 32-ші түлектері атанып, өздерінің алғашқы құжаттарының бірі аттестаттарын алып отыр. Құда қаласа осы аттестаттары құтты болсын. Ал құрметті 32-ші түлектер, мен сендерге тілерім, әрбір адамның алдына қойған мақсаты, арманы болады дейді. Сол аңсаған армандарыңа, ойлаған мақсаттарыңа жете беріңдер. Құда қаласа оқуға түсіп кетіңдер, мейлі ауылда қаңдар, далада болыңдар, қалада болыңдар, әрдайым аман болыңдар. 11 жыл оқығанда мектептеріңді еш уақытта ұмытпаңдар, алтын ұя мектептеріңді. Осы мектептеріңе еш уақытта жаман ат келтірмеңдер. Мына А деген әріпті жаттатқызып, әліппені үйреткен, 11 жыл тәрбие беріп, білім үйреткен мына ұстаздарыңа рахмет. Міне осы ұстаздарды құрметтеңдер, қадірлеңдер. Мына сендерді әлпештеп, аялап өсірген. Мына бүгін сендер үшін жанында барында аямай, міне қоштасу кештерінде дүбірлеп тойғып өткізіп жатқан ата-аналарыңа рахмет. Құда қаласа осы ата-аналарыңды қадірлеңдер, қадіріне жете біліңдер, сыйлаңдар. Ал нағыл дейміз, мынау айта берсек тілек көп қой, жаңалы бері жақсы тілектер айтып жатыр. Осы тілектердің бәріне қосыламыз.
Құдай қаласа мына ел сыйлайтын азамат болыңдар. Елдің мынау мұң-мұқтажын өтейтін азамат болыңдар. Осы ел мына сендерге сыйлай қызыға қарайтын болсын. Рахмет. Yetti koy yerine. Böyle bir yapma dinliyor. Anne sıkmasız ondan değil mi? Kaç bütçen verin.